Туған жер, туңған шежіре. Осындай атпен Жасұлан мектебінің тәрбиеленушілер арасында шығармашылық байқау өтті. Сайысқа қатысқан 16 команда эссе, мақала, сурет салу, актерлік шеберлікпен мәнерлеп оқудан жарысты. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған шараның мақсаты жасұландықтардың шығармашылығын қолдап, оның дамуына үлес қосу. Байқау жеңімпаздары Нұр Отан партиясы тағайындаған бағалы сыйлықтарға ие болды. Оландар көп болғанмен, оның көбісі сахнаға шықпайды. Мысалы, өзінің сахнаға шығып, енді әркімнің өзінің туған жерім, туған елім дегенде бір өзіне бір ыстық сезімі, ыстық махаббаты болу керек. Соны ол елге қалай көрсетеді? Мысалы, сурет салу арқылы көрсете ме? Немесе жаңа өлең айту арқылы, өлең шығару арқылы көрсете ме? Соның басты мақсаты сол. Яғни, оландардың талантылығын арттыру.